Елді есеңгіреткен қаңтар трагедиясына жыл толды. Бұл қайғылы жағдайға қатысты тергеу ісі әлі толық аяқталған жоқ. Бас прокурор тергеудің 80%-ға жуығы аяқталды дейді. Жалпы қасіретті қаңтар бойынша 5300 қылмыстық іс қозғалды. Тыйым салынған экстремистік топтардың 25 мүшесі ұсталды. Ұйымдасқан қылмыстық топтың 42 мүшесі қамауға алынды. Алайда Берік Асылов қасіретті қаңтардың басында Кәрім Мәсімовтен басқа қандай лауазымды тұлғалар тұрды деген депутаттардың да журналистердің де сауалына нақты жауап айтпады. Бұл тергеу құпиясы деп құтылды прокурор. Мәжілісте қаралы қаңтарға қатысты өткен парламенттік тыңдауға ішкі істер министрлігі қаңтар оқиғалары кезінде зақымданған қару жарақтарда табылған қаруларды әкеліп көрме өткізді. Еске сала кетейік, өткен жылдың соңында парламенттегі жаңа Қазақстан депутаттық тобы бас прокурор бастаған құзырлы органдар қаңтар оқиғасы бойынша мәжіліске келіп есеп берсін деген талап қойған еді. Бір жыл бұрын қазақстандықтар қара жамылып қаңтар трагедиясының куәгері болған еді. 238 адам осы трагедияда қайтыс болды. Яғни бұлардың арасында қаңғыған оқ тиіп қаза болғандар да болуы әбден мүмкін. Парламентке ұйымдастырушылар қаңтар оқиғасында Алматыда қақтығыста болған 27 жасар полицей Дұрболсын Алмасовтың анасын шақырған екен. Полицияға жұмысқа кіргеніне 8 ай ғана болған жас азамат осы трагедияның құрбаны болды. Атыс болып, сол жақтан қайтыс, сол жақта қайтыс болып деген хабар келді. 7 күн. Ол полицияда жұмыс істеді? Иә, 8 ай полицияда жұмыс істеген. Өзі кішкентайынан полицияда жұмыс істеймін деген арманы болған, сол полицияда жұмыс істеген. Жалпы тергеу барысында қолынан қайтыс болған жайында ақпарат? Жоқ, әлі біз заявление бердік, арыз бердік, бірақ енді әлі күнге дейін әлі ешқандай ештеңе болған жоқ. Енді жазалыларды мен бір Аллаға салып қойдым. Бір Алла бар төбемде қарап тұрған, бір Алла жазаларын беретін шығар. Алайда парламенттік тыңдауымға қаңтар қақтығысында бейбіт шеруге шығып қайтыс болғандардың туғандары шақырылмапты. Бұл сұраққа жауап та жоқ. Парламент дәлізінде қаралы қаңтарда қарулы күштердің зақымдаған қару жарақтары жабдықтар әкелініп көрме ұйымдастырылды. Сондай қаңтар оқиғасынан соң табылған қару жарақтар да қойылыпты. Әр өңірде орын алған қаңтар оқиғалары бойынша фильм көрсетілді. Ішкі істер министрлігінің өкілдері әскерилер мен полицейлердің жаппай тәртіпсіздікке шыққандар тарапынан жапа көргенін тәппіштеп түсіндіріп беріп жатты. Осы шерулер барысында ұсталып, құқық қорғау қызметкерлерінің қолынан аяусыз азапталған күнәсіз жандарға қатысты 329 факті тіркелді. Алайда бұл көрмеде азаптаулардың басты құралы болған өтікті көре алмадық. Енді ол өтік, енді қазір сот қаралып жатыр. Ол веждок дейміз, ол сотта оны ешкім жасырып жатқан жоқ. Ол өтік. Біз оны жағымсыз әрекет деп өзіміз оған баға бердік, ондай нелерге. Ондай болдырмау үшін жаңағы бүкіл жаңағы айтып өттім ғой, амалдар жасалып жатырмыз. Бүкіл әрбір тергеу жүргізетін коридорына шейін мынау туалетіне шыққан бүкіл бейне бақылау орнатылды. Бас прокурор Берік Асылов қаңтар оқиғасын ұйымдастырғандардың басында Ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы төрағасы Кәрім Мәсімов тұр дейді. Қазір Кәрім Мәсімов пен оның орынбасарларына қатысты мемлекетке опасыздық жасалды деген күдікпен қылмыстық іс қозғалғанын білесіздер. 5 қаңтарда жеке құрамға ғимараттан кетуге дайын болу қажеттігі туралы комитет басшылығынан нұсқау болған. Мәсімовтің тапсырмасы бойынша Алматы қаласы мен Қызылорда облысының Ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің жеке құрамы жұмыс орнын тастап кеткен. Алматы мен Жамбыл облысының полиция департаменттері де өз ғимараттарын тастап кете берген. Бас прокурор қаңтар оқиғасын ұйымдастырған 18 адам анықталды дей тұра, Мәсімовтен басқасының атын атап түсін түстеуден бас тартты. Ал Кәрім Мәсімовтің артында кім тұрғаны белгісіз дейді ол. Сейчас идет непосредственно на оперативно-следственном мероприятии, в том числе и расследуется и уголовное дело. Бұл істер өте құпия режимде тергеліп жатыр. Сондықтан нақты осы сұрақтарды осы істі тергеп жатқан Ұлттық қауіпсіздік комитетіне жолдар едім. Біз тәртіпсіздіктерді ұйымдастыру бойынша 18 адамға қатысты іс қозғадық. Көптеген іс кетті. Егер нақты фамилиялар қажет болса, қосымша көтере аламыз. Мәсімов осы істің басында тұрды деп айтуға болады. Бас прокурор мемлекеттік төңкеріс жасау әрекеті 2021 жылы жоспарланғанын айтады. Оны қылмыстық топ діни экстремистер Қазақстанның демократиялық таңдау қозғалысының мүшелері ұйымдастырған дейді ол. Дики Арман, яғни Жұмагелдиевтің діни экстремистер Нұрпейісов пен Тілеужановтың рөлі ерекше болғанын айтады. Ал бұрынғы қорғаныс министрі Мұрат Бектанов қаңтар оқиғасы кезінде заңсыз бұйрық бергені мәлім болды. Экс-президенттің немеренісі Самат Әбіш қандай да бір қылмыстық іске тартылды ма деген сұрақтар да қойылды. Себебі Әбіш сол кезде Ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының орынбасары болғанды. Бас прокурор Самат Әбішті тек куәгер ретінде жауап алуға ғана шақырдық деп құтылды. Ал депутаттар бұрынғы президенттің қасында жүріп байып алғандар елге ұрлаған қайтарсын деп ашуланды. Себебі халық бұл шеруге кедейшіліктен қиналып шықты дейді. Төңкерісте
otты көсеушілер айтылды. Ал көсемі кім? Ақиқат толық айтылмаса ел сенімі жоғалады. Ал мемлекетті сақтау үшін ең бірінші билікке ең керегі елдің сенімі. Біз мақтанып айтатын елдің байлығы қайда сонда? Экс-президент өзі мойындағандай кез келген қолынан сүйреп соттауға болатын заңсыз байығандардан халық қазынасын халыққа қайтару қажет. Сондықтан ол сотпен дәлелденіп, ол адам қылмыскер болатын болса, немесе сондай мемлекеттің байлығын тонаған болатын болса, ол қылмыспен дәлелденіп қана қайтарылу керек деп мен өзім есептеймін. Бас прокурордың мәліметінше, қаңтар оқиғасы кезінде ұрланған 2000-ға жуық қару әлі табылған жоқ. 3000-ға жуық автомат, тапанша, винтовка және 10-нан астам оқ-дәрі ұрланған. Яғни жоғарыда аталған басшылардың кесірінен ең қауіпті атыс қаруы бүлікшілердің қолына түсті дейді Берік Асылов. Сонымен қатар бас прокурор террористік акті жасаған адамдардың бәрі террорист болып саналатынын атап өтті. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.